Егер кімде Exchanger Money жұмыс істемей жүрген болса, видеоның соңына дейін көріңіздер. Көп адамда пополнить басып, через Exchanger Money мен кіретін болса, кірмей жатыр. Осындай болып қатып қалады. Бұдан шығып кетесіздер дегеннің ішіне хат келу керек сіздерге де. Мысалы, маған келген. Осы жерде мен Қазақстанда тұрамын, сол үшін осындай келген. Осындай ссылканың ішіне кіресіздер. Енді сонымен жұмыс істейсіздер. Заявка дайындасаңыздар болады. Дайын заявкаларды сатып алсаңыздар болады. Егер сіздер Alipay'ге заявка дайындап, дайын заявка сатып алатын болсаңыздар, мына жерінде шетіндегіні басасыздар. Платежная система.